Армысыздар, аса қадірменді көрермен қауым. Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров ағамыздың арамыздан өткеніне де 100 күн толыпты. Бір туар азамат өмірінің соңғы күндерін өзінің қара шаңырағы мына үйде өткізді. 2020 жылы тамыздың 2-ші жұлдызы күні қазақ спортының қаранары тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің жүрегінің соғуы мәңгілікке тоқтатты. Кейінгі буынға үлгі тұтарлықтай із қалдырған чемпиондығынан бұрын азаматтық, жомарттық және қарапайымдылығы үшін халқы жақсы көретін қазақтың бір жапырағының кіндігінен тараған ұрпағы мен адал жары туған елі Жақсылық Үшкемпіров есімін мәңгі есте сақтайтындығы даусыз. 46 жыл бірге ғұмыр кешкен асыл жары Күлпән апайымыз Жақсылық ағамызбен алғаш танысқаннан бастап бүгінгі күнге дейін аялы алақанына салып өткенін сағынышпен еске алады. Мен Семейдің технологиялық институтында оқыдым. Ол кісі Заветте оқыды. Ол кісі 4-ші курс болғанда мен 1-ші курсқа түстім. Сонда сол Жәкеңнің жерлесі Гауһар деген қыз менімен бірге бір неде тұрдық комнатада. Сонда Жәкең келіп жүріп, сол таныстық. Екеуміз үйленгенде ол кісі жай спортсмен болған. Содан көтеріле берді. Мен Жәкеңнің әке шешесімен тұрдым, ауылда тұрдым, сиыр саудым, қойда бақтым. Жәкең күресіп жүрді, сол күреспен айналысып жаңағы сборда жүрді. Ой, Жәкең дегенің ол алтын адам ғой. Өте жаман қасиет жоқ ол кісіде, бәрі жақсы. Өте тамаша адам болды. Мені Күлпатай дейтін. Сөйтіп еркелететін балаларын да, немерелерін де қазір. Біреуімізге бір қатты сөз айтқан емес. Бар қазақты ағайын бауырындай жақсы көретін асыл ағамыздың өмірден өткені оның тек жақындарына ғана емес, барлық дос жарандарына қатты әсер етті. Жақсылық ағамыздың өмірден қайтқанына 100 күн толды. Уақыт зымырап өте береді. Оқынышке орай арысымыздан айрылдық. Тұңғыш олимпиада чемпионы, әлем чемпионы, бірнеше рет ағамыз союз ұтты. Оған қарамастан ағамыз өте тәрбиелі, өте жақсы, өте қарапайым адам болды. Онымен жас кезінден бастап араласып жүрдім. Өткені біз бір үйде, бір кіреберісте тұрдық, ағамыз 2-ші қабатта, мен 5-ші қабатта. Ағамыз бірнеше спортшыларға, бірнеше азаматқа жолды аштық. Оның ішінде мен де бар, солай деп ойлаймын. Өткені аға әрқашан кездескенде айтты маған, Сәкен, мақсатқа жету керек. Мақсатқа жету керек үшін жұмысты жақсы істеу керек. Жылы сөздерді бірнеше рет айтты. Жақсылық Үшкемпіров о дүниелік болғаннан бері мен өзім, өз басым жақсылықтың досы ретінде, жақсылықтың бүкіл спорттық ерліктерінің бастан аяқ шежірешісі ретінде, жалпы қатар жүрген азамат ретінде өзімнің осы бір жасқа келгенде ары қарай қалай өмір сүру керек екендігін шатасып қалдым. Өмір бойы қатар жүріп, Жақсылық менің бір жас кішілігіне қарамай алдымдағы жарқыраған күнім болады. Ал енді осы сезім менің ойымша бүкіл қазақ халқының, қазақ қоғамының жүрегінде бар. Неге десең, Жақсылық Үшкемпіров тек қана күрестен шыққан олимпиада чемпионы емес. Тарихта чемпиондар өте көп. Бірақ халықтық чемпион болып қалу, халықтың ұлы болып қалу, халықтың мүддесін мүдделеп, халықтың намысын әр уақытта жаңағы былғамау, жерге тастамау Жақсылықтың ғана қолынан келген. Біздің қоғамда әртүрлі қозғалыс бар. Кейбір біздің інілеріміз, журналистер Жақсылық пен Әлжан Жармұхаметов ағамызды қарсы қойып,
соның екеуінің арасынан бір пайда тауып, өзінше білгіш болған секілді болып жүр. Ол тіпті мына телеарналарға да шығып кетті. Ол нағыз барып тұрған ақымақтық. Орнында бар оңалар демекші, Жақсылық ағамыздың кіндігінен тараған үш жылдың үлкені Жандос қазіргі таңда Нұрсұлтан қаласында басшылық қызметте. Біз негізінде отбасымызда үш ағайынбыз. Жандос, Елдос, Жеңіс. Мен үлкені боламын. Сонымен мен бірінші айта кететін, мынау Қазспорт телеарнасына үлкен рахметімді айтамын. Өйткені осындай батырларымызды еске алып, ұмытпай келіп, сұхбат алып жатқандарыңызға үлкен алғыс білдіремін сіздерге. Рахмет. Әкем туралы айтсам, мен әкемді өте алтын әке деп есептеймін. Мен өте бақытты адаммын. Өйткені бұндай кісінің, бұндай алтын әкенің баласы болу деген маған үлкен мақтаныш. Мен өзім ойлайтын, маған Алланың берген сыйлығы деп. Екіншіден тағы да айтатын менім, әкемнің берген тәрбиесі жөнінде шыны келе, әкем бізге бір үш ағайынға бір көңілін, қабағын түйіп, бір айғаля борсып, қателіктерімізді айтып, бір ондай болған емес, ашуланған емес. Біздің үш ағайын көрген тәрбиеміз әкемізден, нау істеген қылығының, істеген жұмысы, осытып, нау ел арасындағы өзінің тәрбиесін көрсетіп, жаңағы өзінің ісін көрсетіп, көзбен көріп өстік. Еліміз тәуелсіздік алғаннан кейін Жақсылық Үшкемпіров ағамыз жеке кәсіпке бет бұрды. Ісі оңға басып, мыңғыртып малайдаған беделді кәсіпкерге айналды. Алматының іргесіндегі Мыңбайып ауылында шаруашылығын дөңгелетіп, жергілікті халыққа қол ұшын созды. Бүгінде ата таяғын ортаншы ұлы Елдос ұстап қалды. Енді арғылай біз жалғастырып, осыны қазір Құдайға шүкір, сол кісінің бастап кеткен өзінің жұмысын ары қарай дамытуға, бұдан да ары қарай созып, малын басын көбейтіп, мына өсіп жатқан өнеге өзіміздің де балаларымыз бар, ауылға деген, жастарға деген үлкен үлгі, соны алға жалғастырып, біздің де бұл арманымыз малды көбейтіп, біздің де балаларымыз айналса екен деп ойлаймыз осында. Осы ауылдың жетіншектері қатарынан қалмасын деп Жақсылғаға балабақша салып берді. Сол ауылдағы мешітті жөндетіп, талай адамның батасын алды. Спорт кешенінде жөндеуден өткізді. Өлді деуге болама, ойлаңдаршы, өлмейтұғын артында із қалдырған деп Абай атамыз жырлағандай. Жақсылық Үшкемпіров ағамыз көзі тірісінде осы мынау спорт кешенінде жергілікті жастар спортпен айналсын деп арнайы салып берген еді. Бүгінгі таңда Мыңбайып ауылында осы жергілікті жастар спорттың 9 түрі бойынша осы кешенде алаңсыз жаттығады. Бүгінде осы спорт кешенінде айналысып жүрген жастардың алды сарғырлықты бағындырып, жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр. Ағаның шын ниеті осы ауылды жерлерден, осы кіші өсіп келе жатқан ұрпақ ары қарай ден сау болып, осы спортпен айналысса екен деп, мен ағаның жолын, менің жолымды қуса екен деп, мен сияқты олимпиада, әлем чемпионы болсын деп өзі ниеттенген болатын. Сондықтан міне қазір өздеріңіз көріп отырғандай, мына жерде Жақсылық ағаның өзінің өткен балалық шағы, спорттағы өмірі, сол анау жаңағы студент кезінен бастап олимпиада шыңына дейінгі мына жерде кішігірім тарихи стенд бар, жаңағы музей, кішігірім музей сияқты өзінің көзі тірісі кезінде осының бәрін жасап, балаларға үлгі болсын. Балалар кірген кезде, осы мектепке кірген кезде осы Жақсылық атам қандай жолмен өтті екен, бәрі оңай шаруа емес, олимпиада чемпионы болу оңай емес деп өзі айтып жүретін. Сондықтан осы мектеп сол үшін арналған болатын. Енді бұқсының атында жыл сайын осы мемлекетіміздің әр облыстарында Жақсылық атында жастар арасындағы грек-рим күресінен халықаралық турнир өтеді. Ол жерде біз жаңағы бәр жерде жазыла Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы Жақсылық Үшкемпіров атындағы грек-рим күресінен жастар арасындағы халықаралық турнир деп. Ол халықаралық турнир бүкіл әлемдік күрес қауымдастығының жоспарына енгізілген. Ондай турнирлер аз. Енді ол турнир тоқталмайды деп ойлаймын. Енді аға бізге қанша жыл мен қасында жүрдім, 10 жылдан астам уақыт қасында болдым. Сол маған бізге берген
тәлім тәрбиесі бар, бізге берген өсиеті бар, жаңағы жолы бар. Осыны былай істеу керек деп сол турнирін тоқтырып болға тырысамыз, ары қарай да жалғасады. Биыл Жақсылық ағамыздың атындағы халықаралық турнирі өзінің көзі тірісінде санитарлық талаптарға сай көрермендерсіз наурыз айының басында Семей қаласында өткен болатын. Сонда ағамыз 40 жыл бойғы арманын соңғы рет тағы да бір еске салған еді. Бәрімізде осы жастар үшін, кейінгі ұрпағымыз үшін егеменді ел тәуелсіз мемлекет болдық. Сонда біз өзіміздің туымызды көтеру үшін жастарымызға біз дем беріп осы үлкен-үлкен жарыстарды ұйымдастыруымыз керек. Егер біз өткізбесек кім өткізеді? Сонда бәрімізде осы турнирде осы жарысты жыл сайын өткізіп себебін менің артымнан мен сияқты бір азаматтар тілеймін, армандаймын мен. Сондықтан да биылғы олимпиада ойыны болады Токиода. Аманшылық болса, менің бір ізбасарым шіркінай, мен сияқты бір алтынның алқарта қазақтың туын бір желбіресе деген арман, сол арманға бірге жетейік. Өкінішке қарай, ағамыз артынан ерген ізбасарын күрес түрлерінде қазақтан шыққан олимпиада чемпионын көре алмай арманда кетті. Болашаққа үмітпен қарайтын елдің ұрпағы болғандықтан, алдағы Токио олимпиадасында балуандарымыз алтын жүлде алады деп сенеміз. Аға аманаты орындалатын шығар. Жақсылық ағамыз қазақтың жігіттерінің кім екенін дүние жүзіне дәлелдеп, артында өсіп келе жатқан барша қазақтың жігіттеріне үлгі бола білген балуан ағамыз болады. Күрес үйірмесіне барған кезден бастап мен Жақсылық Үшкемпіров деген ағамыздың сондай үлкен дәрежеге жеткені, олимпиада чемпионы, әлем чемпионы болған өзімнің бапкерімнен естіп, сол кісі сияқты болсам деп армандадым. Кейін бірнеше жылдан кейін Алматы қаласына келіп, Жақсылық ағамызды көріп, ол кісінің қолынан ұстап, амандасып, ол кісінің қолтаңбасын алған кезде менде сондай бір үлкен бір серпіліс болды. Сол кісі сияқты болсам деген, олимпиада чемпионы болсам деген арман болды. Енді Жақсылық Үшкемпіров ағамыздың арманы еді. Өзінен кейін бір қазақтың жігіті олимпиада чемпионы атанғаннан кейін оның маңдайынан иіскеп сүйіп кету. Бірақ біз енді оны орындай алмадық. Бізден кейінгі ұрпақтар ол кісінің ізін жалғастырады деген ойдамын. Жақсылық ағамыздың енді арамызда 100 күн дейді. 100 күн болмағаны шынына келген кезде сенер сенбесіміз әлі екіталай. Шынына келген кезде сенбеймін мен қалай Жақсылық ағамыз кетіп қалды өмірден. Шынына келген кезде атына зат сай. Жақсылық ағамызды Алла атын қойған екен, өзінің затына атына сай өмір сүрді ол кісі. Қанша өмір сүрді? 70 жыл Алла Тағала өмір берген екен өлшеп. Сол 70 жылдың ішінде тек қана жақсылық жасаумен болған екен ол кісі. Жақсылық жасап, еліне, жұртына, елдің бәрі Жақсылық аға, Жақсылық аға деп, біз үшін, спортшылар үшін ол менің кумирім болды. Мен Жақсылық аға ұқсасам екен, Серік ағам сияқты ұқсасам екен, солар сияқты чемпион болсам екен, арман оты менің көкірегімде лаулап жанып, спорт қалып келді. Спортшы болдық, чемпион болдық. Кейін Жақсылық ағадан ақыл сұрадық. Ол кісі қай жерде жүрмесін бізге ақыл айтып, осылай болыңдар жігіттер, жақсылық жасаудан жарысыңдар. Жақсылық тек қана өздеріңе жақсылық болып келеді деп мінекей айтып жүрген ағамыз 100 күн өтіпті. Арамызда жоқ. Жақсылық Үшкемпіров жастайынан үлкенге ізет, кішіге құрмет көрсетті. Тіпті олимпиада чемпионы бола тұра ел үшін сынға түскен сәттері де болды. Елдің ішінен шыққан, халықтың ішінен шыққан халықтық чемпион болатын. Сондықтан да Жақсылықты елдің бәрі жақсы көреді. Мен ойымша Жақсылықтың орнын толтыру мүмкін емес. Одан кейін мың чемпион шықса да, дәл Жақсылықтай чемпион менің ойымша шықпайды қазақта. Жақсылық Үшкемпіров олимпиада чемпионы немесе еңбектің ері ғана болып қалған жоқ, қазақ қоғамының символдарының біріне айналды. Біз Жақсылықтың бар екендігімен, оның қазақтың топырағында жер басып жүретіндігімен бүкіл балаларымызды жұбататынбыз. Оларға бесік қылып Жақсылықтың бар екендігін тербететінбіз. Сол арқылы тәрбиелейтінбіз. Ал енді ондай адамнан айырылу менің ойымша қазақ қоғамына үлкен соққы болды. Орнында бар оңалар, дегенмен де Жақаңның жоқтығы ең бірінші асыл жары Күлпан апайымызға бататындығы белгілі. Одан кейін немерелер мен ұлдары әкесін іздейді. Бірақ тағдырдың салғанына амал бар ма? 46 жыл тұрдық, бір сен деген адам емес. Балалар бәрі өздерімен өздері, бәрінің үй жайы бар. Маған қиындау. Өзі малдан кеш келеді, кейде сол келетін сияқты болып, ондай болып тұрады. Соңғы рет сізге не деп айтып еді? Бірде шай ішіп отырғанымызда осы балаларын тапсыра берді. Мен айттым, оны немереге тапсырасың, өзің бірге жүрсің ғой. Жоқ, сонда да
осы балаларды саған тапсырам. Мен ар жүрем, бер жүрем, деп сондай сөздерді көп айта бастады. Нау, немерелердің арасындағы қазір, нау, менің қызым енді әдемі, ол атасының қызы. Сол мәнерлік жаңа айтып отқанда мәнерлік сұрағымен айналысады, спортпен шұғылданады. Нау, Алматы жаңағы Нұрсұлтан қаласының жаңа чемпионы болды. Сон әкемнің өте мақтанышпен қарап сол қызға, ай осы қыздан бірдеңе шығады деп, осы қыздан үміттенем деп. Өмірінің соңғы күніне дейін қарапайымдылық таныта білген жақсылық ағамыз ауру жанына батып тұрса да ешкімге алақан жайып көмек сұрамапты. Бұл дегеніңіз ұлық болсаң кішік болдың нағыз дәлелі. Еш қашан мінекі 70-ке дейін бір кеудесін көтеріп мен сондаймын деп жоқ, ондай істеген адам емес. Көбінесе сол өзінің малын, ауылды, балларын соны ойлайтын халықты. Мен әкемнен бірінші үйренген көргенім, ол нау қандай дәреже, жоғарғы дәрежеде болсаң да елден жоғары болмау керек. Соны бірінші көргенім. Екіншісі нау көргенім, үлкендерді, кішілерді сыйлап, жаңағы қай істі, қандай тірлікті бастасаң да, қай саладан болса да, жаныңды беріп, теріңді төгіп, бірінші болуды үйретті маған. Ер есімін мәңгі есте сақтау үшін мемлекет тарапынан біршама игі істер атқарылмақ болашақта. Халықаралық күрес федерациясының құрмет залы бар. Оның ішінде ағамыздың аты бар. Осы федерация, халықаралық күрес федерация министрлікпен бірге, ұлттық олимпиадалық комитетімен бірге келесі жылда 6 мамырда үлкен жасөспірімдердің арасында үлкен халықаралық турнирді осында Нұрсұлтанда жекпе-жек сарайында өткізеді ағамызға арналған. Үкіметтің тарапынан жекпе-жек сарайына жақсылық ағамыздың атын беру бойынша үлкен жұмыс жасап жатыр. Ағамыз тағы да айтқым келеді, ағамыз өте керемет адам болды. Сондықтан мен өте қат сенемін, ағамыз арқашан біздің жүрегімізде қалады. Көп рахмет, халыққа көп рахмет, үлкен басшыларға көп рахмет, көп рахмет. Сыйлайды, жәкеңді сыйлады, сыйлайды, әлде сыйлайды. Көп рахмет, әкімдерге, елбасына, президентімізге өте көп рахмет. Осылайша, сұмажал арамыздан қазақтың арда азаматын алып кетті. Олимпиада чемпионы, еңбегері жақсылық үшкемпір бағамыздың жарқын бейнесі мәңгі қазақ елінің жүрегінде сақталып қала бермек.